Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып пайдалы тағам. Пайдалы тағам. Полезные продукты, зиянды тағам, вредные продукты. Мы с вами это проходили. Жаңа сөздер, новые слова. Запишите в словарике. Сөздікке жазамыз. Тамақтану. От слова тамақ. Еда. Тамақтану. Принимать пищу. Бал, мед. Жаңғақ, орех. Есте сақтау, запомнить. Қабілет, способность. Сақтау мерзімі, срок хранения. Запишите и выучите. Теперь давайте составим жаңа сөздермен с новыми словами сөйлем, предложение. Құрастырайық, составим. Тамақтану. Мен тамақтанамын. Посмотрите окончание первого лица. Почему? Молодцы, потому что мен. Я буду кушать. Я буду питаться. Бал. Бал пайдалы тағам. Полезный продукт. Жаңғақ. Орех. Ол жаңғақ жейді. Смотрите, жейді. Окончание третьего лица. То есть кто? Ол, он кушает. Да? А если будет я, то будет жеймін. Совершенно верно. Молодцы, ребята. Есте сақтау қабілеті. Есте сақтау қабілетін жақсартады. Молодцы. Жақсартады от слова жақсы. Хорошо. Жақсартады улучшает. Улучшает способности вспоминать, запоминать. Памяти, да? Сақтау мерзімі. Это срок хранения. Сақтау мерзімі өткен. Срок хранения уже вышел. Хорошо. Ребята, запишите предложение. Обратите внимание на личное окончание. Да, послушай. Өз ойыңды айт. Выскажи свое мнение. Өз ойың. Свое мнение. По поводу қандай тағамдар денсаулыққа пайдалы емес. Отрицание емес. Не. Значит, выражение пайдалы емес будет не полезный. Какие же продукты не полезны для нашего здоровья? Денсаулық. Тыңдаймыз, слушаем. Адам пайдалы тағамдармен тамақтану керек. Новое слово. Тамақтану керек. Керек. Нужно, должны питаться полезными продуктами. Кто? Правильно, люди. Күнделікті тамаққа ет, май, нан, сүт, айран, жеміс-жидек қолдану қажет. Ребята, слово қажет и слово керек переводится нужно, надо. Надо қолдану, пользоваться. Какой едой? Правильно, полезной. Мясом, да? Маслом, хлеб, молоко, кефир и жеміс-жидектер. У нас овощи, фрукты. А как? Смотрите, күнделікті. Күнделікті запишите каждый день, то есть ежедневно. Помните, мы с вами слово проходили? Күнде. Күнде. Каждый день. Хорошо, ребята. Тамақтардың денсаулыққа зиян келтіретін түрлері де бар. Зиян, вред. Есть продукты, которые приносят вред чему? Денсаулыққа. Правильно? Нашему здоровью. Теперь, қандай тағамдар денсаулыққа пайдалы емес? Вы сами знаете, да? Вот перечислите, пожалуйста. Келесі екінші тапсырма. Оқы, өз ойыңды айт. Прочитай. Вот теперь самостоятельно прочитать вам нужно и высказать свое мнение. Я вам помогу прочитать. Слушаем внимательно, но потом вы должны прочитать этот текст самостоятельно еще раз. Менің атым Ринат. Менің үнемі ішім ауырады. Что такое ауырады, ребята? Совершенно верно, болит. А что такое іш? Мы с вами в школе проходили его. Іш.
То есть это два значения имеет. Да, какое, ребята? Живот и пить. Молодцы. Но если болит, то что может болеть? Живот болит. Так, записали слово öneme. Öneme постоянно. У меня живот постоянно болит, говорит Ренат. Анам дейде. Посмотрите, ребята, анам, мама моя, что делает? Дейде говорит. Мама говорит, мұның себебі дұрыс тамақтанбаудан. То есть причина этого в неправильном питании. Дұрыс правильно. А тамақтанбаудан, вот видите, отрицание ба, не, значит неправильно питаешься. Маған сендердің көмектерің қажет. Қажет. Как переводится это слово, я только что вам объясняла. Нужно. Что нужно, ребята? Көмек. Правильно, помощь нужна. Ренат говорит, мне нужна ваша помощь. Маған, мне. Ну и какую помощь мы окажем? Қандай көмек айтамыз? Скажем. Қандай көмек? Қалай көмектесуге болады? Молодцы. Ренатқа дұрыс, правильно тамақтану керек. Записали. Дұрыс тамақтану керек. Так, если вы забыли, как писать слово тамақтану, перейдите к новым словам, посмотрите внимательно. Записали, ребята? Прочитали текст самостоятельно. Үшінші тапсырма. Оқы. Сұрақтарға жауап бер. Ответь на вопрос. Жаңғақ туралы не білдің? Туралы. Молодцы. О или про. Про или о орехе. Что узнал? Читаем текст. Мәтінді оқимыз. Жаңғақтың пайдасы. Адам ағзасына жаңғақтың барлық түрі пайдалы. Барлық, все түрі, виды. Пайдалы мы знаем, как переводится. Ағза тоже знаем. Это слово не новое, мы его учили с вами. Организм. Для организма человека все виды ореха полезны. Жаңғақтың ең кең тараған түрі грек жаңғағы. Грек жаңғағы, грецкий орех. Тараған, распространенный. Кең, широко. Самый широко распространенный вид – грецкий орех. Оның құрамында май және ақуыз көп болады. Көп. Много чего, ребята? Ақуыз, белка. Вот когда вы яйца кушаете, там есть белок и желток, да? Вот этот белок называется ақуыз. Және май и масло. Богат он маслом и белками. Жаңғақ есте сақтау қабілетін жақсартады. Вспомните это предложение, мы уже его переводили. Жаңғақты балмен жеген дұрыс. Правильно, же. Что такое же? Совершенно верно, кушать. Жеген дұрыс. То есть правильно кушать. С чем? Балмен. С медом. Хорошо, молодцы. Давайте теперь посмотрим, что же мы все-таки узнали. Не білдің. Мы узнали, что барлық түрі пайдалы. Барлық, все виды полезны ореха. Второе. Май және ақуыз көп. Много в нем белка и масла. Полезных жиров, да? Есте сақтау қабілетін жақсартады. Улучшает свойства памяти. Хорошо, молодцы. Это, ребята, вы должны знать эти ответы. Можно выучить их. Келесі төртінші тапсырма. Суретке қара. Тамақтану ережесін құрастыр. Қара. Смотри на рисунок. Тамақтану ереже. Правила питания. Составь правила питания. Первое правило у нас уже есть. Уақытымен тамақтану керек. Керек надо тамақтану.
Помните, мы с вами разбирали, что если слово керек, то слово должно заканчиваться на букву У. Тамақтану, керек, уақытымен, вовремя, да? Таңғы ас. Что это такое? Молодцы, завтрак. Түскі ас. Хорошо, обед. И кешкі ас. Ужин. Значит, вовремя надо питаться. Второе, что нужно делать? Правильно, нужно бетті қолыңды жуу керек. Жуу керек. Мы с вами в классе это писали. Тамақтану алдында беті қолыңды жуу керек. Что еще нужно делать? Ребята, мы с вами учили слово «не торопясь». Как будет «не торопись»? Молодцы. Тамақты асықпай жеу керек. Тамақты асықпай жеу керек. Хорошо, ребята. Послушайте еще раз внимательно и запишите ереже. Ереже – правила питания правильного. Так, жақсы балалар. Сабақ аяқталды. Спасибо за внимание. Сау болыңдар.